Қысқасын айтқанда маңызды күн. Бүгін мен үйде жаттым. Мен үшін ертең маңызды күн. Сондықтан мен сот қарап жаттым. Менің 5 сағатым 300 минуттай өтіп кетті. Ертеңгі күнге мен жақсы ұйықтап баруым керек. Сондықтан асханаға барып тез ұйықтататын дәріні іздедім. Ұйықтататын дәріден менде тек қана кофе болды. Кофені бірден демдеп ішіп алуды шештім. Кофеден соң ұйықтаудың амалдарын қарастырдым. Таза ауа жұттым. Басыма массаж жасап алдым. Ұйықтауға дайындала бастадым. Бірақ мен сонда да ұйықтай алмадым. Мүмкін светті өшіру керек шығар. Тұрып светті өшіріп келдім. Мен сонда да ұйықтай алмадым. Ары аунадым, бері аунадым, түк шықпады. Мен тағы да керемет суымнан ішіп келейін деп шештім. Өз бөлмеме келіп жаттым. Бұл сусыннан кейін менің ұйқым шайдай ашылып кетті. Мен ұйқым келмеген соң сотқа шұқылап жаттым. 1 сағат, 2 сағат, 3 сағат. Бір кезде менің бетіме сотқа түсіп өзім ұйықтап қалдым. Йоу, красавчик. О! Ой-ой-ой. Ё-моё, мен кеше өзі не ішіп ем? Йоу, достар, қысқасы айтқанда оралды. Егер видео ұнаса не істеу керек екенін білесіздер. Және де мына 2 видеоны көріп, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Пока, келесі кездескенше.